Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі біз сіздермен өтетін тақырыбымыз жиын дегеніміз не? Бүгін осы сабақта біз жиын ұғымымен танысамыз және де жиынның элементтерін білетін боламыз. Тірек сөзге назар салайық. Бұл жерде жиын элемент. Тірек сөздерді есімізде сақтап алайық. Ал бірінші бұл жерде ереже тұр екен, жиын деген. Ал оқиын. Жиын ортақ белгісі бар заттар жиынтығы. Не? Қайтадан оқиын. Жиын ортақ белгісі бар заттардың жиынтығы. Заттар жиынтығы. Мысалы, алма, алмұрт, апельсин, жемістер жиыны. Мысалы, балалар, не қараңдар? Мынаны апсақ, алма, алмұрт, апельсин. Оның бәрі нелер? Жемістер. Сонда олар жемістер жиыны болады, иә балалар? Енді түсіндік деп ойлаймын. Мынаны оқиық енді. Жиынды құрайтын заттар элементтер деп аталады. Жиынды құрайтын заттар, мысалы, мына жерде тұр ғой жаңағы. Алма, алмұрт, апельсин, олар элементтер деп аталады екен, иә? Енді түсіндік енді. Жиындар дейді, жиындарды ата дейді. Бұл қандай? Бұған мен ауызша бәріміз білеміз. Ыдыстар деген жиын қоюшы едік. Балалар, бұларға ше? Иә, бәріміз көріп тұрмыз. Бұл не екен? Гүл. Бұл жерге не деп қоямыз? Гүлдер жиыны дейміз. Келесі бұл құстар. Құстарды көріп тұрмыз ғой. Енді бұл жерге қандай жиын қоямыз? Ойланыңдар. Әрине құстар жиыны дейміз. Келесі суретте аттарды көріп тұрмыз. Аттарға қандай жиын қоямыз? Әрине аттар жиын, немесе құлындар, немесе тай жиындар, иә, аттар деген негізі жақсырақ естіледі. Келесі табиғатта жиындардың элементтерін ата дейді. Табиғатта деген жұмыс жиындардың элементтерін ата дейді. Балалар, не қараңдар? Бұл жерде инелік, көбелек, және осындай өрмекші бірнеке жүр. Бұл жиындар қалай аталады? Жәндіктер. Иә, бұл жиынның аты жәндіктер. Келесі бұл жерде шырша тұр, қайың, емен бәрі тұр, ағаш тұр, не жерде ағаш қой бәрі. Бұл жерге қандай жиын қоямыз? Құрамыз. Аты қалай болсын? Иә, ағаштар жиыны, иә. Енді емендер жиыны демейміз, әртүрлі ағаш тұр, иә. Сондықтан ағаштар жиыны дейміз. Келесі бұл жерде осылай қоңырау гүл, түймедақ. Мына гүл аты қалай, мына гүл роза ма? Қандай гүл? Аушан ба, қызғалдақ па? Міне, осы бұл жерде міне өшірі сұрақ қойып тұрға. Бұл жәндіктер, бұл ағаштар, бұл гүлдер жиыны, балалар, гүлдер жиыны. Ал енді келесі 109-шы бетке назар салайық. Балалар, 109-шы бетте элементтер, мына элементтер қай жиынға жатады дейді. Элементтер деген жұмыс, бұл мына элементтер қай жиынға жатады дейді. Ал көрейік, балалар. Бұл қай жиынға жатады? Табиғат. Балалар, мұнаның бәрі деп тұрса, мен табиғат деп айтушы едім. Бұл жерде әйтпесе жеке болса, мына жерде бір-бірден болып тұр. Ол жиын бола алмайды. Сондықтан бұның бәрі табиғаттан жаралған үшін мен табиғат жиыны деп қоюшы едім. Ал сендердің ойларыңды комментарийға жазып кетіңдер. Келесі шығарып көр дейді. Әр жиындағы артық элементті тап дейді. Бұл жерде тек ұшақтың жәндіктер ғана жүр. Инелік, шегіртке, құмырсқа, балық, муравейник, яғни муравейник кем ой кешінде балалар, рыбы, балық. Қайсысы артық? Балық артығы, оны сызсау керек. Сонда мыналар жиыны қалай болады? Осы үш жиын, осы үшеуі жәндіктер жиыны болады. Келесі бұл жерде жемістер жиыны болу керек. Алма, алмұрт, банан. Бұл жерде жемістер. Бұл жеміс па? Бұл не? Пияз. Ал пиязда алып тастасақ, бұлар жемістер жиыны болады. Фруктовый жиын, иә? Ал келесі бұлар мына жерде пішіндер тұр. Пішіндер. Міне бұл көк, қызыл, жасыл, сары. Бұл жерде балалар бізде пішіндерді көп кездесетін осы. Ал бұл ром пішін басқа неме пішіне. Сонда ром пішінді алып сайық, осылар пішіндер жиынтығы болады.
Келесі, егер екі жиынды біріктірсе, онда жаңа жиын пайда болады. Не, егер екі жиынды біріктірсе, онда жаңа жиын пайда болады дейді. Егер бір жиыннан оның бөлігін алып тастаса, онда да жаңа жиын пайда болады. Иә, балалар, дұрыс. Келесі, қандай жиындар шығады? Балалар жиыны мен ересектер жиынын біріктірсе, сынып оқушылары жиынынан қыздар жиынын алып тастаса, қандай жиын шығады дейді. Бірінші, балалар мен ересектер жиынын біріктірсе, адамдар жиыны шығады. Мына жерде ауылдар жиыны шығады. Орындап көр, отбасының мүшелерін ата. Олар жиын құрай ала ма? Неге? Балалар, бұл үй жұмысы болсын. Отбасының өздерінің мүшелерін атап, олар қандай жиын құрай аламы, олар қандай жиын болады, неге деген сұраққа жауап беріңдер. Сау болыңдар. Сабақ ұнаса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетейік.